Эфирде жаңалықтар біз жалғастырамыз. Алматының 2022 жылғы қысқа олимпиаданы қабылдауда қарымы мақты. Халықаралық олимпиада комитетінің сөзгісінен өткен тізімде біздің қала бірінші орында тұр. Тексерістің нәтижесі бойынша қаламыздың дайындығы 62%-ға бағаланған. Әзірге Бейжің қаласы басты қарсыласымыз, алайда сарапшылар 2008 жылы жазғы олимпиаданы өткізгендіктен ақ олимпиаданың аспан асты елінде ұйымдастырылуы екіталай деп отыр. Бүкіл әлемдік брендке айналған 5 сақина бейнесін бізде көру бағы бұйырайын деп тұр. 2022 жылғы ақ олимпиаданың алауы Алматыда жағылуы мүмкін. Өйткені алып шаһардың шоқтығы биікте. Сарапшылардың айтуларынша, халықаралық доданы қабылдауда қаланың қарымы мықты. Астанасы атануға үміткер шетел шаһарларын шаңғап тұрып, халықаралық олимпиада комитетінің сүзгісінен өткен тізімде көш бастап тұр. Мы сейчас готовимся к стадии, к второй стадии отборочной кампании. Қысқа олимпиада, паралимпиада ойындарын өткізуге құқық беретін жарыстың екінші кезеңіне дайындалып жатырмыз. 7 шілдеде жарияланатын халықаралық олимпиада комитеті бірінші кезеңнің нәтижесі бойынша жарыс жолын жалғастыратын үш үміткер анықталмақ. Біз дайындығымызды 70%-ға бағалап отырмыз. Ал бүкіл әлемдік студенттер сайысынан кейін 90% дайын боламыз. Бізден бөлек өтініш жіберген қалаларда дайындықтары тек қағаз жүзінде қалып отыр. Алматыдан орын тепкен нысандардан бөлек тағы мәнерлеп сырғанаудан әмбебап 12 мың орындық стадион, шана бобслей спортына арналған ғимараттар бой көтермек. Қатарында олимпиада ауылы да бар. 2017 жылы шымылдығын ашатын универсиада ойындарына арналып соғылып жатқан спорттық сарайларда да сайып қырандар сайысады. Көкжайлау таушаңғы кешенде де саңлақтар өкшесін тірейді. Нәтижесінде шаһарымызда 4 курортты база тұрғызылады. Алматы имеет все необходимые возможности. Алматының қарымы мықты, барлық стадиондар бізде қала аумағында орналасқан. Ал өзге қалаларда кейін сандары 200 шақырым жерде бой көтерген. Халықаралық олимпиада комитетінің талаптары қатаң, тағы айта кетерлігі, егер ақ олимпиада шақырымызда өткізілетін болса, 50-60 мыңда жаңа жұмыс орны ашылатын болады. Қызмет көрсетуге қатысты жаңа мамандықтарды игеруге мүмкіндіктер ашылады. Спортта, саясат сында шартарап шараның шымылдығын ашу арқылы әлем назарын аудартамыз, беделімізді арттырамыз. 4 миллиардтан астам көрермен теледидарға телміріп, тақымды қысып отырмақ. Ел қазынасын қампитатын болады. Индустриялық экономика мен қоғамның тамырына қан жүгіртетін жүйе, көлік инфрақұрылымы дамитын болады. Тілге тие кетсек, олимпиада астанасына үміткер ретінде Алматы туралы қазіргі таңда шетел басылымдарында 100 мың мақала жарыққа шыққан. Қаламызда өткізілу бек мүмкін. Менің ойымша басты қарсыласымыз Бейжің қаласы. Қалғандары жарыс жолынан шығып қалып жатыр. Бізде инфрақұрылым бар, кейінде дамытатын болады. Бұл ауқымды халықаралық шара мерейіміз үстем болады. Ел мәртебесі жоғарылайды. Мыңдаған саяхатшы табан тірейді. Мұндай жобалар бізге ауадай қажет. Ал 2008 жылғы жазғы олимпиада ойындарының Қытайда болған ескерсек, халықаралық олимпиада комитеті бұл жолғы жарысты қайтадан аспан асты елінде өтуін құптай қоймайды. Норвегияның Осло қаласы елдегі экономикалық ахуалға байланысты өз өтініштерін күзге қарай қайтарып алмақ. Украинадағы саяси ахуалға байланысты Львовқа мұндай жауапты міндетті тапсырып қою екіталай, дейді сарапшылар. Халықаралық комитеттің бұған дейінгі 40 түрлі сынағынан Алматы сүрінбей өтті. 2022 жылғы қысқы олимпиада ойындарының қайда өтетіні келесі жылы шілденің 31 күні белгілі болады. Айырбек Жайлыбекұлы, Ерлан Сағынбеков, Алматы телеарнасы.